Sarla күттürgen ауыз суу Қостанай облысының Ершов ауылының орталық су желісімен қамту жобасы 2021 жылы аяқталуы тиіс еді. Бірақ қағаздағы жоспар іс жүзінде жүзеге аспады. Арада 2 жыл өтсе де көшеге төселген құбырда су жоқ. Жұмыс белгіленген мерзімнен неге кешікті? Енді қашан аяқталады? Дәуренбек Әбдібек баяндайды. Ұзынкөл ауданының Ершов ауылында ауыз су мәселесін шешу үшін 2019 жылы бюджеттен 1 миллиард 224 миллион теңге бөлінген еді. Жұмыс сол жылы басталып, 2 жылдан кейін аяқталуы тиіс болатын. Яғни осы уақытта тұрғындар қаладағы шүмектен ағып тұрған суды тұтынуы керек еді. Алайда әлі күнге дейін жол жиегіне бұлай ыдыстарын шығарып, тасымал суды тұтынып отыр. Ершов ауылында 300-ге тарта түтін бар, 800-ден астам адам тұрады. Ұзақ жыл су таситын көліктің жолын бағып келген жергілікті жұрттың орталық желі тартыла бастағанда қуанышында шек болмаған. Мы даже уже планировали покупать стиральный автомат. Біз автоматты кір жуғыш машина сатып алуды жоспарлай бастадық. Үйіне қаладағыдай жуынғыш сатып алғандар да бар. Уәделі мерзімнен бері 2 жыл өтті. Күтуден шаршадық. Аудан башыларының айтуынша тендерді ұтып алған кәсіпорын жұмысты субмердігерге жүктепті. Кейін екеуінің арасында қаржыға байланысты кикілжің туып, субмердігер бәрін тастап тайып тұрған. Подрядчиктер ақша қайда жібергендерін білмейді. Сонда қалай түсінбейсің? Үкіметтік түсінбейсің қалай? Біреуге ақша берді, оны подрядчиктер, субподрядчиктер алып дейді. Соның жабын қарапайым халық тартып отыр енді. Әкімдік жұмысты соңына жеткізбеген бас мердігерді сотқа беріп, қайта тендер жариялағанша арада 1 жыл өткен. Қазір нысанда басқа кәсіпорын жұмыс істеп жатыр. 4,5 шақырым магистральды құбыр, ауыл ішіне 25 шақырым тарату құбыры тартылған. Орталық желге 200-ден астам абонент қосылыпты. Подрядная организация, мы на еженедельной основе. Мердігер кәсіпорынмен тұрғындармен апта сайын кездесу өткіземіз. Жұмыс барысы жіті бақылауда. Жоспар бойынша нысан 31 желтоқсанда пайдалануға берілуі тиіс. Алайда мердігер жұмысты шілде тамызда аяқтаймыз деп отыр. Қазір жоба бойынша соңғы нысан суды ауылға тарататын сорғы станциясының құрылысы жүріп жатыр. Жалпы Ұзынкөл ауданындағы 32 ауылдың жартысы сапалы ауыз сумен қамтылған. Биыл олардың қатары Ершовты қосқанда тағы 6 елді мекенге артуы тиіс. Тек қағаздағы жоспардан кілтипан шықпаса. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысы.